Мұқағали Мақатаев 1931 жылы 9 ақпанда Алматы облысы Райымбек ауданы Қарасаз ауылында дүниеге келген. Ақынның азан шақырып қойған есімі Мұхамедқали, бірақ ата-анасы оны еркелетіп Мұқағали деп атап кеткен. Отбасындағы 3 баланың үлкені. Әкесі Сүлеймен өте кішіпейіл, қарапайым, әрі еңбекқор адам болған. Мұқағали Мақатаевтың алғашқы жыр жинағы 33 жасында жарық көрген. Қарлығашым келдің бе, дариға жүрек, аққулар ұйықтағанда, шуағым менің, соғады жүрек, шолпан, жырлайды жүрек, өмір өзен, өмір дастан және тағы басқа жыр жинақтарымен Қош махаббат атты прозалық кітаптың авторы. Өмір деген бір жарық еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі, пай-пай өмір өтесің ал бір күні. Мұқағали Мақатаев, өлең деген тумайды жайшылықта. Өлең деген тумайды жайшылықта. Өлең деген тулайды қайшылықта. Ақын болсаң жарқыным алысқаттан, күнделікті тірлікке бой суытпа. Айшылық жол, шөлдейсің зарығасың, армандайсың, аңсайсың, сағынасың. Жол азабын көресің де, ашынасың біресе бағынасың. Даламенен жүресің тауасасың, сезінесің биігінде аласасың. Кенезен кепкенде бір лай суға, кез келген мақұлықпен таласасың. Сапар ұзақ, тағы даяндайсың. Алып қашпаң басылып баяулайсың. Ел шетіне жетесің де, көргеніңнің бәрісін баяндайсың. Мұқағали Мақатаев, мен да өлең жазбаймын. Мен да өлең жазбаймын ермек үшін немесе өлмек үшін. Жазсам жырды мен жасырмаймын, жаралы жүректерді емдеу үшін. Ермек үшін белгілі жырылмасым, ермек десе елмейлі тыңдамасын. Өтсем болды арқалап адамдардың қуанышын шатқанын болмасын. Мұқағали Мақатаев, ей өмір! Дүниенің ағында, қарасында, мұңқ етпейсің қабылдап аласыңда. Қарасымен шамаң жол таласуға, ей өмірім зымырап барасың ба? Жер мен көктің желпініп арасында, жерігесің, түсесің қарасуға. Құйын қуған қаңбақтай аласұра, ей өмірім зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында, бересімде жоқ оған аласымда. Мені тастап толқындар ағасың ба? Толқынданып өмірім барасың ба? Шаң шығар ізінен құйындаған, барасың ба өмірім қиындаған? Сиын маған, ей өмір сиын маған, сиынды алам мен сенің бұйырмаған. Қараша келген шақтарда, құлазып тұрған бақтарда, қурайлар сыңсып жатқанда, жапырақ жайрап жатқанда, есіңе мені алғайсың. Ақ ұлпа жерді жапқанда, ағаштар сырға таққанда, бозарып атқан ақ таңда, бозарып тұрып ақпанда, есіңе мені алғайсың, есіңе мені алғайсың.